Сәлеметсіздер ме, тоғыншы оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода Қазақстан тарих пәні бойынша 90-дық тапсырмасын талдайтын боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер, комментарий, лайк қалдыруды ұмытпаңыздар. Бірінші тапсырма, соғыстан кейінгі Қазақ КСР-ның әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы кестеде дәлелдер көрсетіңіздер. Яғни бізде кестеде ауыр өнеркәсіптің дамуы мен темір жол саласының дамуы бойынша үш дәлел келтіретін боламыз. Үштен да, яғни бірінші тапсырма бойынша біз алты ұпай. Екінші, берілген деректерді пайдалана отырып сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Ұлтымыздың аса көрнекті тарихшысы, уақыт бедеріне бағынбаған шыншыл ғалым болатын, ол докторлығын екі рет қорғады. Еңбегінің нашарлығына емес тыйым салынған Кенесары тақырыбында жазылғандықтан академик Шапық Шокиннің естелігіне. Сұрақ, деректе сипатталған тарихи тұлғаны анықтаңыздар. Тұлғаға шағын сипаттама беретін боласыздар. Асыра сілтеу, бұрмалау және де күдікшілдік бел алған осы тұста бұл еңбекке пікір айтушылардың кейбіреулері оны Кенесары Қасымов бастаған қозғалыстың тарихын ақтау тұрғысынан көрсеткен еңбек деп бағалап, оны буржуазиясыл ұлтшыл идеологияны дәріптеуші деп саяси кінәға ұшыратты. Сұрақ сіздерге, деректі тарихи тұлғаның қандай еңбек туралы айтылғандығын анықтаңыздар. Тарихи еңбектің қай жылы жарық көргендігін жазыңыздар. Оқушылар, мен сізге бірінші тапсырмаларды түсіндіріп өтемін, соңында жауаптарын көрсетемін. Ары қарай сұрақ, тарихи тұлғаның еңбегі туралы қандай пікір таралыстар туындағанын сипаттаңыздар. Да, тарихи тұлғаның тұтқындалуынан кейінгі өмірінен ақпараттар келтіріңіздер. Есі ғылымның ғылымға қосқан үлесін дәлел келтіретін боласыздар. Бұл біз екінші тапсырма бойынша. Үшінші тапсырма тоқталайық. Сурет бейінші берілген сұрақтар жауап беріңіздер дейді. Яғни бізде тың игерудің сүреті берілген, яғни осыған қарап отырып астына сұрақтар жауап береміз. Сүретте берілген тарихи оқиғаның көрінісін анықтайтын боласыздар. Яғни аталған тарихи оқиғаның Қазақстанға әкелген демографиялық өзгерістерін себеп салдарын анықтаңыздар дейді. Яғни себептеріне үшеу, салдарына үшеуін жазатын боласыздар. Арай, төртінші тапсырмаға тоқталайық. Кеңес үкіметінің ауыл шаруашылығындағы орын алған жағымды өзгерістерді жазыңыздар дейді. Яғни ауыл шаруашылық ісіндегі жағымды әсерлерін үшеуін жазатын боласыздар. Бесінші тапсырма. Кеңес үкіметі кезіндегі ауыл шаруашылығына орын алған жағымсыз өзгерістерді жазыңыздар. Яғни енді жағымсызын жазатын боласыздар үшеу. Соңында қорытынды жазатын болса 5-ші тапсырма бойынша, яғни бізде 5 тапсырма берілген. Енді жауаптарына тоқталайық. Бірінші тапсырма бойынша ауыр өнеркәсіптің дамуы, яғни қазақ жеріне әскери өндірістің, Семейде атом полигонының басқа да әскери нысандарының құрылымдық жүйесі жасалды. Ақтөбе темір, Балқытау, Теміртау металлургиялық зауыттарының жаңа қуатты бөлімдері іске қосылды. Екінші, Өскемен Қорғасын мырыш комбинаты алғашқы өнім берді. Балқаш мыс балқыту зауыты өнім шығаруды ұлғайтты. Ембі бассейнде Каратон мен мұнайлыда жаңа кәсіпорында іске қосылып, 1950 жылы мұнай өндіру соғысқа дейінгі кезеңмен салыстырғанда 52%-ға өсті. Үшінші, Қаратау тау-кен химия комбинатының құрылысынан бірінші кезегі аяқталды. 1954-58 жылдары Қазақстан бойынша Өскемен, Ақтөбе, Шымкент, Қарағанды, Семей, Тараз қалаларында 730 өнеркәсіп орындары мен цехтар құрылып іске кіріскен болатын. Оқушылар, жалпы сіздер осы берілген жауаптар бойынша тоқтап алудың қажеті жоқ, қосымша жауаптарын жазсаңыздар болады. Келесі, темір жол саласының дамуы, бұл Мойынты-Шу темір жол салынды, Жамбыл-Шолақтау темір жол салынды. 1958 жылы Қазақстан аумағында барлық жолдар желісі бір жүйеге келтіріліп, Қазақ темір жол құрылысы құрылған болатын. Ары қарай. Темір жолдың салынуы, бұл Мойынты темір жол
1958 жылы Қазақстан аумағында барлық жолдар желісі бір жүйеге келтіріліп, Қазақ темір жолын құрылды. Екінші тапсырма тоқталайық. Ермұхан Бекмаханов Қазақстаннан шыққан тұңғыш тарих ғылымының докторы. 19-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан монографиясы, яғни 1947 жылы шыққан болатын. Ермұхан Бекмаханов еңбегіне байланысты пікірталастар 1947 жылдың екінші жартысында күшейе түсті. Ермұхан Бекмаханов бірақ айтқанынан қайтпады. Халық үшін жан аямай күрескен, Кенесары Қасымовтың батыр екенін дәлелдеген. Оның кітабында өзінде Қызыл империя аямай жазалады. 1947-1950 жылдары Ермұхан Бекмахановтың күйі өте ауыр болды. Күн өткен сайын оған тиген моральдік соққының салмағы арта берді. 1951 жылы университеттегі жұмысынан қуылып, партия қатарына шығарылған. Дысына тоқталайық. Ол 1952 жылы 5-ші қыркүйекте тұтқындалып, 2 айға жоқ тергеу жұмыстары жүргізілген. 1952 жылдың 3-ші қарашасында номері 699 іс бойынша Ермұхан Бекмахановты айыптау қорытындысы дайын болды. Жоғарыда айыптау негізінде 1952 жылдың 2-ші желтоқсан күні Қазақ КСР жоғарғы сотының қылмысты істер жөніндегі коллегиясының үкімімен Ермұхан Бекмахановты 25 жылға мерзімге бас бостана айырылды. ГУЛАГтың алыстағы лагерінің біріне айдады. Ол кісінің лагерден тиісті органдарға жазған көптеген арыздарының нәтижесінде академик қоғам қайраткері Анна Михайловна Панкратова сияқты қайырымды адамдардың көмегінің арқасында Берия аталғаннан кейін Ермұхан Бекмахановтың ісі қайта қаралып 1954 жылдың 16 ақпанында оның ісі жабылып өзі ақталып шығады. Келесі Е. ГУЛАГтың лагеріндегі адам төзгісіз азапты күндерді басынан кешкеніне қарамастан қайсар ғалым артына халықтың игілігіне айналған мол ғылыми мұраларын қалдырған. Өзі ұсталып кеткенге дейін бастап қойған Қазақстанның Ресейге қосылу атты еңбегін аяқтау ісімен айналысты. Бұл еңбекті Панкратованың баға жетпес көмегінің арқасында Мәскеудегі наука баспасынан 30 баспа табақ көлемінде 1957 жылы жарық көрді. Бекмаханов Кенесары Қасымұлы бастаған қозғалыстың феодалдық монархиялық қозғалыс деп аталмай қазақ халқының ұлт-азаттық көтерілісі ретінде қарастырылуын дәлелдеген болатын. Үшінші тапсырмаға тоқталайық енді. Тың және тайған жерлерді игеру себептеріне тоқталайық. Тың игерудің рухани және демографиялық зардаптарда зор болды. Қазақстанға 1954-1962 жылдары тың игеруге КСРО-ның еуропалық бөлігінің 2 миллион адам келді. 1959 жылы халық санағы бойынша республикада тұратын жергілікті ұлт өкілдерінің саны 2 миллион 787 мың, яғни барлық халықтың 29%-ны құраған. Тың игерілген облыстарда 3 қазақ мектебі жабылды. Салдары қазақ халқының өз жеріне ашшылық жағдайына түсті. Ауыл шаруашылығында қазақ халқы тығыз байланысты екені белгілі. Сондықтан қазақ халқының басым бөлігі ауылдарда тұрғандықтан реформалардың зардабы бірінші кезекте қазақтарға тиген. Үшінші, қазақ балалары мектеп-интернаттары оқытыла бастады. Олардың басым көпшілігінің оқу орыс тілінде жүргізілді. Бұл біріншіден қазақ жастарының ұлттық тілі мен мәдениетінің қол үзуіне әкеп соқтырған. Төртінші тапсырма, жағымда сені тоқталайық. Қазақстан астықты шет елдерге экспорттаушы елге айналды. Тың игеру кезінде еңбекші бұқараның ерен ерлігі нәтижесінде Қазақстанда астық өндірудің көлемі артып, Қазақстанда 15 жаңа қала, 86 қала тұрпатты поселкі, жүздеген шағын елді мекендер пайда болды. Тыңға келгендердің еңбегі бағаланып, ондағы мың адам орден, медал, бағалы сыйлықтармен марапатталған болатын. Жағымсыз әсері 5-ші тапсырма бойынша астық игеру экстенсивті әдістермен жүргізілді. Орасан зор аумақта жыртылып, топырақ эрозиясы күшейді. Жердің құнарлы қара шірік қабаты гумус жерге ұшты. Мал шаруашылығының дамуы өте төмен деңгейге қалды. Қорытындыға тоқталайық. Тың игерудің зардаптарында да нәтижелерінде қазіргі таңда көріп те келе жатырмыз. Еліміз астықты ауданға айналғанымен экологиялық проблемалар өз шешімін таппай келе жатыр. Оқушылар бүгінгі біздің 90-дық тапсырмада 30 ұпаймен бағаланады.
Егер де пайдалы болса, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бірінші 90 бойынша бізде 90-дық тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.